Абай облысы Ақсуат ауданындағы егістік алқапты шегіртке жайлады. Шаруалар шығынға бататын болдық деп дабыл қағып отыр. Қазір өңірдегі бірнеше ауылда жәндікке қарсы химиялық өңдеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Түркістан облысында да шегіртке азаяр емес. Зиянкестер Арыс қаласындағы бақша дақылдарын кеміріп, Шардара ауданындағы мақта алқаптарын тып-типыл еткен. Сарыағаш ауданында зиянкестерден бидай еккен шаруалар да зардап шекті. Жергілікті халық биылғы дәрілеу шараларынан нәтиже болмады деп отыр. Шегірткен дәрілеген, кішкентай ұшпайтын кезінде дәріледі. Оған өліп не қылып атқан жоқ. Дәрілеген жердің нәтижесін көрген жоқпын. Өзім дәрілеген жердің нәтижесін көрдім, 10-15 минутта өліп қалды дәрілеген жерімше. Бірақ жаңағыдай дәрілеген жердің нәтижесін көрген жоқпын. Бүгінгі күні 860 мың гектар жұмысын, обработкасын жасадық. Керек препараттар барлығы түгел алынды, техникамыз барлығы дайын.